Тұлға болмай тұрып, тұлғалық аурумен ауру. Жұлдыз болмай тұрып, жұлдыздық аурумен ауру. Ол қасірет, ол жиіркенішті, ол адамның жүрегін айнытады, құсқысын келтіреді. Өкінішке орай, бізде сондай адамдар көп. Жұлдыз болмай тұрып, өзін жұлдыз сезініп, жұлдыз аурумен ауыратындар, тұлға болмай тұрып, тұлғалық аурумен ауыратындар, туалетке бармай тұрып, шалбарын түсірмей тұрып, туалетке бардым екен деп ойлап, бұтына жіберіп қойған мас сияқты. Ар жағын өзіңіз ойлап жетіңіз, қандай жиіркенішті, қандай сасық, қандай латтық. Тура сол сияқты. Бізде қазір сол шалбарын түсірмей туалетке бармай тұрып, бұтына жіберіп қойған, иіс қоңысы айналасын тұтас мүңкітіп, састып тұрған жиіркенішті адамдар көбейді. Соның бірі және бірегейі кешірім сұрай білмейтіндер. Қателігін мойындай білмейтіндер. Себебі олар бастарын ие білмейді. Олардың маңдайлары сәждеге тимеген. Олар Құдайға құл болып, мен құлмын, мен әлсізбін дейтін пенде емес, керісінше шалқақтап, ары қарай кекиіп, көкиіп, өздерін әулие сезініп қалғандар. Олардың әулие емес екенін жұрттың бәрі біледі, өздерінен басқа. Соның бірі және бірегейі, осыдан 1 жыл бұрын Қытайдағы қазақтардың бәрі экстремистер, террористер, сепаратистер Қазақстанды транзиттік ел ете отырып, Сирияға барып, шетелдегі ұйғырлардың сепаратистік ұйымдарына қатысқандар. Сондықтан Қытайдың өкіметі оларды ұстап жатыр деп мәлімдеме жариялаған бір кісі болды. Сол кісі Евразия каналында осы мәлімдемені жариялады. Әрине тапсырыспен жариялағаны белгілі болды. Себебі Қазақстанның ақпаратында Қытайдағы қазақ мәселесі қауырт көтеріліп жатқан, енді басталған. Дүниежүзі қазақ құрылтайында бұл мәселе көтерілген. Қазақтардың ұлтшылдығы оянып, шеттегі қандасына деген тілектестік сезімі қауырт оянып тұрған кезде, енді осы ұлтшылдық, осы шеттегі бауырға деген жанашырлық сезім өртке айланып кетпесін деген қауіппенен тапсырма бойынша айтылғаны. Заказ бойынша қоғамға осы бір жиіркенішті түсінікті тастау, қазақ ұлтшылдығының оянып кетуіне су себу, су бүрку, немесе басы бүтін тұншықтыру деген мақсатта айтылды бұл сөз. Мен өз басым оған сенем. Бұл аталмыш тұлғалар, аталмыш жұлдыздар, оларда ұлт болмайды. Оның бар көксегені біріншісі ақша, екіншісі сол кекиіп көкейген беті тұлға болып қалу. Өкінішке орай халық үшін еңбек етпегеннен кейін халық та оны сыйламайды. Алланың разылығы үшін деп еңбек етпегеннен кейін Алла да оның беделін, мәртебесін көтермейді. Сол бейшара жұлдыз аурумен ауырам деп жүріп, отанын ұлтын сатып жібергенде білмей қалады. Артынан Азаттық радиосына, яғни Еркін Азия радиосының Қытай тіліне берген сұхбатында, бұл ақпаратты сен қайдан алдың дегенде, әлгі кісі Темірдәулеттің қытайшасынан сәл жақсы қытайшамен «Уотинг ренжа шода» дейді. Оны да Radio Free Asia'ның, яғни Еркін Азия радиосының қытайшасынан тыңдайсыздар. Темірдәулет демекші, баяғыда 91 жылы Совет одағы ыдырайды. Қытайдың есі ақылы шығады. Әлемдегі ең алғашқы құдайсыз ел, коммунистік ел, өлген Маркстің арманын тірілткен, Ленин құрып кеткен ел бір оқ атылмай тасталқан болғанда, коммунистік жүйедегі Қытай абдырап қалады. Қытайдың қол астындағы 5 үлкен автономиялы өлкелер бар. Бір өлкеге парапар Іле Қазақ автономиялы облысы дейтін облыс бар. Ол Іле Қазақ автономиялы облыстың территория аумағы 1 миллион квадрат километрге жақын. Көрдіңіз бе? Ал осындай үлкен территорияны 5 үлкен автономиялы өлкені ұстап отырған Қытай дереу халықаралық жиналыс өткізе қояды.
Дүнген автономиялы өлкө, Тибет автономиялы өлкө, Уйғур автономиялы өлкө, Моңғол автономиялы өлкө және Жуаңзу дейтін ұлт бар, сол Жуаңзу автономиялы өлкө. Сонда жаңа батыстың тілшілері сұрақты жаудырады. Сонда бір тілші есімде, біз ол кезде 8 оқимыз ба, 9 оқимыз. Мынау Совет одағы ыдырады, 16 республика 16 жаққа кетті, Орта Азиядағы 5 республика, Әзербайжанмен қосқанда 6, бәрі түріктекті халық, олардың тарихы, діні, ділі, көзқарасы бәрі сабақтас. Шыңжаңдағы ұлттардың олармен байланысы бар. Қырғызбен Шыңжаңдағы қырғыздың қатысы бар. Қазақпен Іле Қазақ автономиялы облысында қазақтың қатысы бар. Мынау Орта Азиядағы ұйғырлар мен ұйғырдың қатысы бар, татарың бар, өзбегің бар. Енді осы мәселе деп жаңағы журналист арыдан қозғап, беріден қозғап, ұзақ сөйлеп кеп, енді осы Шыңжаңға әсер етпей ме деді ғой. Сол кезде мынау Шыңжаң ұйғыр автономиялы өлкесінің басшысы болып, Темірдәулет дейтін диқан кісі, кезінде сол есек арбамен топырақтасып, диқан болып жүріп, Қытайлардың көзіне түсіп, басшы болған Темірдәулет дейтін кісі болған. Ұзақ жыл басшылық қызметте отырды. Оқу-тоқу ештеңкесі жоқ. Оны сол ұйғыр ағайындардың өзі томыр тақсы дейтін, тақсы деп, тақсыкештік істеу деп айтады. Мына жағымпаздықты олар, тақсы деген тәрелке деген сөз. Сол тәрелке сияқты зыр домалап тұрғанда мекен, жоқ біреудің астына бітіп бір заттың астына қойғанға мекен, мына жағымпаздықпенен алаяқтықты ұйғырлар тақсыкештік дейтін. Сол төмір тақсы әйгіге жауап беріп, ұзақ сөйлеген шетелдік журналистің сілесін қатырған болатын. Сонда Темір айтады: Шинжаңды сычың мауа, Шинжаңды сычың ава, Сулянды сычың мауа, Сулянды сычың дейді. Әгіні тыңдап отырып, біз күлкіден құлап қалған болатынбыз. Бұл енді кәдімгі көшеде тері сататын, самса жабатын, лағман созатын, өмірінде екі ауыз қытайша үйреніп көрмеген, сауатты сөйлеп көрмеген кәдімгі көше тілі. Үлкен бір мемлекеттің басшысының жаңағы Шинжаңды сычың мауа, Шинжаңды сычың, Сулянды сычың мауа, Сулянды сычың деп көзін алайтып, бір эмоциямен әлемдік үлкен халықаралық жиналыста сөйтіп сөйлегені бізді құлатып тастаған. Оданша сол өзінің ана тілінде сөйлемеді ме? Енді жаңағы сөзі қазақшаға аударсақ, Совет одағының шаруасы, Совет одағының шаруасы, Шыңжаңның шаруасы, Шыңжаңның шаруасы деп әгі бір айғайлап, эмоциямен өрек болып бір көше тілінде сөйлеп тұрдағы. Біздің әгі аталмыш Қытай танытушының тілі де сол Темірдәулет ағасынан сәл әрі сәл бер екенін Азат Азия радиосының Қытай тілі бөліміне берген сұхбатынан көрдік. Бұл тұтас бір Қазақстанды қаралап, Қазақстанды транзитті келетіп, Сирияға кетті деген сөз, ол анау-мынау сөз емес, бұл атом бомба сияқты сөз. Қазақстан еліне жала жабылды, тұтас Қытайдағы 3 миллион қазаққа жала жабылды. Енді сен бұл ақпаратты қайдан алдың деп журналист сұрақ қойса, Отин рынжашуады дейді ғой. Отин рынжашуады дейді. Мен елдің аузынан естідім дейді де. Сонда 3 миллион қазақты террорист, экстремист, сепаратист, бөлшектеуші, діни ұшқары элемент деп қаралау, оған қоса Қазақстанды қаралау, Қазақстанды транзиттік ел деп қаралау үшін елдің аузынан естіген ақпарат жеткілікті екен. Міне надандықтың, көрсоқырлықтың осыдан артық үлгісін табуға бола ма екен. Ал сол жұмысқа ұлтшылдар арыз жазды. Тұтас қазақ халқына жапқан жалас үшін, Қытайдың мүддесі үшін, Қытайдың істеп жатқан қазаққа жасаған сұмдық қиянатын, сұмдық геноцидтік саясатын ақтаған үшін қазақ ұлтшылдары арыз жазды. Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің жауабы Абай Кизет порталында жарияланды. Ол жауапта осы уақытқа дейін Қытай қазақтарынан шетелдегі экстремистік, террористік, сепаратистік, яғни бөлшектеушілік, діни ұшқарлық, әсіре сондай бағыттағы ұйымдарға қатысқан туралы бірде-бір дерек тіркелмеген деген жауап келді. Өкінішке орай жаңағы туалетке бармай тұрып шалбарына қоя беріп қойған
атышулы, сасық, нәжіс, тұлға бола алмай тұрып тұлға болып кеткен ағамыз сол беті кешірім сұрауға да рухы жеткен жоқ. Кешірім сұрай алмайтын адамдар кімдер? Олар көкеймелер. Көкейіп қалғандар, оқтау жұтып алғандар. Олар оқтау жұтып алғандықтан да еңкей алмайды. Олардың ауруы неден? Олар бірінші надан болады, білімсіз болады. Сосын сондай көрсоқыр, сондай ал кеуде, сондай бір сасық көкірек болады. Олар ақиқатты танымайды, Аллах тағала оларға білім де беріп қоймайды. Жүрдім бардым бір білім, өздері білім дейтін бір дүнияуи білімдері болады, бірақ көкірегінде ол білімді үйренгенде де бір Алла разылығы үшін, ұлтым үшін, халқым үшін деген ниет болмағаннан кейін Аллах тағала олардың көкірек көздерін бекітіп қойғандықтан, сондай бір сасық ниетпен үйренгендіктен оларды сөйтіп оқтау жұтқандай болып, халқым, мен кештім, жаңылдым, мені кешіріңдерші деген сөзді айта алмай отыр. Міне 1 жыл болды. Міне бұл қасірет. Үлкен қасірет. Білесіздер, Қытайда қазақтардың бәрін анау ішкі Қытайға тасып, бәрін қаржы пирамидасына құл қылып, алаяқтықтың чуаншау дейді, жалған мал сату дейді, соның батпағына батырған үлкен оқиға Қытайда 2 мәрте болды. Бұның ертедегісін Іле Қазақ автономиялы облысының басшысы Қызайжан деген кісі өзі шешкен екен. Барып, полицейлерді ертіп апарып, мыңдаған қазақты пойызға тиеп, тұтқындап алып қайтып, бұл мәселе тындым болған екен. Сонда бәленбай қыз сол Қытайдан жүкті болып ауылға қайтатын беті жоқ, пойыздан өздерін лақтырып өлген екен дейді. Ал ортаға бәлен жыл салып, бұл оқиға тағы басталады. Анау шығыс оңтүстік Азия жаққа, анау Вьетнам жаққа қазақтарды тасиды. Әшейін сол жақта бір қазақтың автономиялы аудандары қосап 15 мың, 10 мың, 20 мың қазақтар жиылып алған. Бәрі әшейін 2 жылда 12 миллион юан, яғни 2 миллион доллар табатын үлкен қаржылық алаяқтыққа сеніп кеткен, құйбатпаққа батқан, үйін, мәшинесін сатып алды, кредит алып кіріп кеткен. Зүнyi, Чунчин, Гуйлин дейтін жерлер. Сонда осы қаржы пирамидасы алаяқтығының басында кімдер тұрды? Күтінде үлкен ғылыми қызметкер болып, педагогикалық институттағы қызметкер отырды. Аты жөнін білесіздер, мен оны өлтіріп тұрып сол кезде жариялап, жазып, аты жөнімен қосып жаздым. Оның ағасы Шыңжаңның өлкелік прокуратурасының бастығы болған. Ең соңында маған жалынды. Бір жолдас жігітім арқылы шығып, айтпасыншы, мынау жарқын жетік айтыңдаршы, ана менің інім жұмысынан қуылатын болды, сотталатын болды деп арағайындық сұрауға жалынды. Қорықтық па? Қорықпай тұр, бұрып. Әгі уағызшының тасталқанын шығардық. Сайтта, әлеуметтік желіде бүкіл қылмысын аштық, мақаладарын. Ал сонда сол телеарнаның басшылары сол іске қатысты болды. Шыңжаңдағы қазақ телеарнада 3 жыл Чунчинге кел, ол арман қала деген сол жарнама сарнап тұрды. Чунчин саяхат қаласы емес, о жерде көретін 2 түрмеден басқа түк те жоқ. Тарихи түрмелерден басқа. Сонда сол Чунчин сол жердегі қаржы пирамидасының апаны болған. Арызданып жүр бұл. Оны тоқтатты. Ашық хат жазып жүріп, телеарнаның басшыларының жүрек ауруын қозғадық. Арызданып жүріп, газеттерге мақала жаздырып, арызданып жүріп, телеарналарға сұхбаттар шығарып, халықты қаржы пирамидасынан қашырдық. Сол кезде бүкіл Шыңжаңға атышулы ақын соның үгітшісі болды. Шыңжаңға атышулы кино әртісі анау егінде айналдырған сақалы бар. Соның уағызшысы болды. Атын атап түсін түстеп тұрып сындадық па? Сындадық. Жаздық па? Жаздық. Солар халқынан кешірім сұрай алған жоқ. Қылмыс екенін білді. Арты сот болды. Бірін-бірі сотқа берді. Солар халқынан мен жаздым, мен ақының едім, адасыппын, енді мені кешір деп сұрай алмай, сол ит болған беті бастарын бұтының арасына тығып алып жоқ болып кетті. Неге? Кешірім сұрауға рухтары жетпеді. Қазақ дарқан халық қой. Жаздым халқым, жаңылдым, кешегі сенің ерке ақының едім, ерке әртісің едім. Мен жаңылып, адасып, осылай болдым, кешір мені. Менің қателігімді енді арттағы бауырым қайталамасын деп айтса,
қазақ соны кешірер еді ғой. Жоқ. Кешіре алған жоқ, сұрайды алған жоқ. Сол қара беттері, сол ақ қағазға қара сиямен жазғандай болып, сол сасық аттары осы қаржы пирамидасы оқиғасын білетін барлық адамның назарында қалды. Ашыққа шығып, халқым мені кешірші дей алмады. Міне бұл қасірет. Енді кеше тағы бір атшулы, өзін өзі педагог санайтын біреудің мақаласы шығыпты. Сайтнама бірдеңесіне жариялапты. Сөйтсе кешегі мынау біз әлем ақпаратын шулатып жүрдік. Америка, Еуропа, мынау Шығыс Азия, Қазақстан, әлем ақпараты шулаған Сайрагүл Сауытбайқызы және Уәли Сіләмұлының оқиғасы. Сайрагүл Сауытбайқызы сол Қытайдың саяси үйрену концлагерінде құпияларды білген үшін Қазақстанға келіпті. Біреу қашып өтті дейді, біреу қайтып өтті. Общем, өтіпті Қазақстанда. Күйеуі Уәли Сіләм және оның 2 баласы Қазақстан азаматы. Енді Сайрагүлді Қытай жақ сұратқан үшін біздің ұлттық қауіпсіздік ұстап алып Қытайға қайтармақ екен. Осы мәселені алдымен Сайрагүлдің қайнысы келіп, әлем ақпаратын шулатып жүрді, видео мәлімдеме жариялады. Оның артынан екінші күні сол жаңағы Сайрагүлдің күйеуі Уәли Сіләммен біз біргеміз. Осы оқиғаның басы қасында тұтас біз бірге жүрміз. Ең алғаш жаңағы Сайрагүлдің қайнысы бізге келіп арызданды. Сол видеоны біз түсірдік, біз жарияладық, тікелей эфирде біз бердік. Артынан Абзал Құспан араласам деді. Атақты заңгер Абзалды білесіздер. Анау Ер Астананы орысша сөйлеген үшін сотта жеңген адам. Анау шекарадан 60 мың долларын ба, 50 мың долларын тартқызып алған әйелдің сотында жеңіп, ақшаны әйелге қайтарып берген адам, оралман әйелге. Анау орыстың спортшы қызы қазақтың қызын қазақша сөйлеген үшін соққыға жыққан үшін сол орыс қызды 2 жылға соттатқан адам Абзал. Маған сенім хат берсе, мен бұл істі 6 айға созалам дегеннен кейін дереу кеше алдың күні Абзалға осы сенім хатты жасатып үлгірдік. Артынан баспасөзде өз қолыммен ертіп апарып Уәли Сіләмұлын және 2 баласын ертіп апарып баспасөзде жариялаттық. Тұтас қоғам көтерілді. Тұтас қоғамдағы белсенді азаматтар шықты. Тұтас журналистер осы мәселені оншалықты деңгейде көтермей жүргендерге дейін көтерілді. Себебі бұтаға қорғалаған торғайда аман қалады. Қазақ елінен баспана сұрап келген әйелді 2 баласын шырылдатып тұрып, Қазақстан азаматы болған 2 баласын күйеуін жылатып тұрып, Қытайға ұстап беру, оны өлімге басын тіккенмен бірдей. Енді осы мәселені аталмыш бір педагог кезінде Қыдырәлі Оразұлы Қытайда қазақ мәселесін көтеріп жүрген, ол пиар атақ үшін көтеріп жүр деп сұхбат берген. Қытайдағы тұтқындалған қазақтардың бәрі жарқын жетінің кесірінен тұтқындалды деп айды аспаннан бірақ шығарып жаптым, жала, жақтым, күйе деген. Осы біз Қытайда қазақ мәселесін көтеріп жүргеннен бастап бүркеншік атпен өз атымен неше түрлі сұмдық жалалы мақаласын жазып, Қытайды ақтап, о жақта бәрі дұрыс, бәрі жақсы деп есі шығып жүрген. Соны көтерген азаматтарға жала жауып, пиаршы деп, олар атақ үшін істеп жүр деген аталмыш педагог тағы да жаңағы айтам, туалетке бармай тұрып, дамбалын шешпей тұрып, нәжісін сыртқа шашып айналасын аңқытып мүңкітіп жіберген, тұлға болмай тұрып тұлға болып кеткен біреу Сайрагүл Сауытбай менің мұғалімім еді, жерлесім еді, рулас әпекем еді, 4 күн ұйықтай алмадым, бұны елбасы шешеді деп жазыпты. Қане Қытайда ештеңе жоқ, Қытайда бәрі жақсы, бәрі дұрыс дегендер қане қалды. Қытай Компартиясы әділ деп біреу шығады. Қытайда қазақтың бәрі террорист деп біреу шығады. Біреу ойбай, мынау пиаршы атақ үшін жүгіріп жүр, о жақта тып-тыныш деп айтқандар сөздері қайда қалды? Енді сол сөздері міне апайы болып, руласы туысы болып алдынан шыққанда, енді бұл мәселені әлбәсі шешеді деп қапты. 4 күн ұйықтай алмай қапты. 4 күн емес, 1-ші күн аға атып шығатын адамсың ғой. 4 күн не ойландың сен? Бұл да біздегі ынжықтық, ездік, өзінің қателігін мойындап, мен қателеспін, ол кезде менің анализім қате бопты. Кешіріңдер дей салса, біз де халықта кешіреді ғой.
Жоқ, олар тұлға, оқтау жұтып алған аурумен ауырады. Аллаға құл болған мұсылманның басы иілшек келеді. Қателеспейді емес. Ол қателеспейтін Аллах қана. Мінсіз пәк Алла, нәпсісіз ол періште. Біз чикі сүт емген топырақтан жаралған, нәпсі бар және ақылы бар пендеміз. Біз қателесеміз. Ал жаңағы 4 күн деген оқығанда шексілем қатты. Жауыз дұшпан туған қызын немесе әйелін зорласа 4 күннен кейін осыны тосайын ба, тоспайын ба, 5-ші күні тосайын ба, 4-ақ күн зорлады ғой чыңғыртып, ойбайлатып тұрып деп ойланып жатқан ынжық ез жігіт көз алдым елестейді де. 4 күн ойланғанда әліптің артын бағады, жел қалай соғады екен дейді де. Туған өзінің жерлесі, апайы, ұстазы 4 күн ұйықтай алмай жүреді, үндемейді. Біздегі осы үнсіздік, біздегі осы мәу дегеннен қорқу, әліптің артын бағу, тұтас қоғам шулап көтергеннен кейін барып, жан-жағына қарап, жаңағы інінен шыққан тышқан сияқты болып, иіскеп жан-жақты қарап. Енді қауіпсіз екен, анау жазыпты, мынау жазыпты, мен атпайды екен ғой деп барып, 4 күннен кейін барып, ойбай, бәурем деп, еңіреп, тілектес боп, үлкен саясатты айтып, ел басын айтып, шыға келу, ол бейшаралық, ол иттік, ол ынжықтық, ол ездік әрберден кейін. Болмаса, соның жерлесі, туысы, сол тұлғаны неге іздеп бармады, неге бізді іздеп келді, неге ата жұрт еріктілерін іздеп келді, неге біз оны қолынан жетектеп жүріп, атақты заңгер Абзалға сенім хат жасаймыз деп шауып жоқ. Неге біз содан бір түн бұрын түнгі сағат 3-ке дейін ата жұрттың 10 шақты жігіті 4 машинамен шауып Алматыдан ауылға, ауылдан Алматыға шапқылап жүрдік. Халық, сен тұлға болмасаң да сенің не істегеніңді біледі. Ал сен тұлғамын деп кекисең де, сенің туған туысың да сенің алдыңа бармайды. Себебі сенің жаңағы дамбалыңды шешпей тұрып, мүңкітіп жіберген нәжісің халыққа тарап болды. Сондықтан жігіттер, тұлғалық аурумен, жұлдыздық аурумен ауырмайық. Халыққа құр сөзбен емес, ісімізбен дәлелдейік. 4 күннен кейін ойбай деп еңіремей, оқиға болғанның 4-ші секунды түгілі, сол 4-ші дақиқасында сол оқиғаны естіген сәтте миың автоматты түрде мен қазақтың құқын қорғаймын деп шығатын. Сондай бір сергек, саналы, сау, сақ рухпенен өзімізді қаруландырайық. Әліптің артын баққыштық, тұлғалы аурумен ауырғыштық, кешірім сұрай білместік, халық үшін еңбек ете білместік, империяның сойылын соққыштық, ұлт мүддесіне қарсы қызмет еткіштік, ол құлдық, бодандық сананың біздің сүйегімізге сіңіп қалған вирустар. Осыдан сақтанайық. Бізде әлі де үнсіз отырушылар бар. Әлі де осы мәселені қозғамай, жазбай отырғандар бар. Міне осы уақытқа дейін 3-ақ ақын жазды. Біреусі Әділет Ахмет, біреусі Серік Боқан, және біреусі Оразбай қызы Гүлнұр деді ма? Оразбай қызы фамилиясы есімде. Гүлнұр деді ау, Гүлнұр Оразбай деді ау. Аты есімде жоқ. Керемет бір өлең жазды. Оны керемет бір клип, видеороликпенен оқыды. Разы болып кеттім. Әділет Ахметұлына да, Серік Боқанға да, жаңағы Оразбай қызына да разы болдым. Алла разы болсын осы азаматтарға. Үшеуі де жас екен. Үшеуі де жас екен. Ал бізде Қытайдан келген мыңдаған зиялылар қайда? Солар қане үнсіз отыр. Құлгер Мелемес ағамыздан басқасы үнсіз отыр. Анау Айдаладағы Монғолияның қазағы Қуандық Шамақай ағам бірінші шырылдап мақала жазды. Анау Айдаладағы Германияның қазағы Өмірхан Алтын шырылдап бірінші мақала жазды. Дәулетбек Байтұрсын ағам бір мақала жазды, Жәди Шәкен ағам 2 мақала жазды. Ал қалғандары қайда? Қане ақындар, қане төсбелгі алғыштар, қане дүниежүзі қазақтар қауымдастығын жағалап, Талғат Мамыштың көйлегін көтеріп жүріп,
оралмандардың есебінен төсбелгі алғыш тұлғалар, әулиелер, әмбиелер қайда қалды? Ертең мына Қытай тасталқан болады. Осы 2018 болмаса да 2019 Қытай тасталқан болады. Қазір айлығын бере алмай отыр халқының. Айлығын бере алмай отыр. Қазынасы нөл болды. Ақшаның бәрін Еуропаға, Африкаға шашып тастады. Не істерін білмей Қытай қаржылық дағдарыс. Тура кешегі магазинде сататын сүтімен наны қалмай қалған. Бүкіл қызметкеріне жылдап айлық бере алмай қалған Совет одағы құсап Қытай құлағалы отыр. Сол Қытай құлағанда жаңағы біздің үнсіз қалған зиялы сымақтар мен зияндылар. Мен оларды зиялылар демеймін, зияндылар деймін. Сол зияндылар халықтың алдында не бетін айтады, қайтып ақталады. Біздегі аталмыш қаламкештер, аталмыш ақын жазушы зиялы сымақтар, қоғам қайраткерлері болғандар ертең халықтың алдында қарабет боп қаласыңдар ғой, бүгін үндерің шықпаса. Мен сол сендер үшін менің шекемнен тері шығып жүр ғой. Жазсаңдаршы, айтсаңдаршы, ақталасың ғой ертең. Ертең мен өстіп жазып едім, мына мәселені көтеріп едім деп, ақталғандарыңа жақсы ғой. Сендер Алла разылығы үшін демей-ақ қойыңдар. Қазақтың қамы, Алаштың арманы демей-ақ қойыңдар. Жаңағы там-тұмдап жүріп, біреудің артын жалап, біреуді бүйтіп жүріп тапқан 10 тиындық абыройларыңнан айырылып қаласыңдар. Ау бейшаралар деймін ғой мен. Сондықтан бұл мәселе ешкімнің жекеменшік мәселесі емес. Ол шоштаңдаған 5 адамның көтеруінен шешілмейді. Сондықтан біз анау Алматы облысы, Шығыс Қазақстан облысы, Астана деп елді, ауыл-ауылды аралап жүріп арыз жиғанда айттық. Ояныңдар, барлық жердегі зиялы қауым, ояныңдар. Әрбір телефон ұстай алатын, әлеуметтік желі қолданатын жігіттер арыздарды жиыңдар, боратыңдар. Ақордаға, сыртқы істер министрлігіне, ішкі істер министрлігіне, ұлттық қауіпсіздікке, Нұр Отанға жазыңдар арызша. Жазбаша арызды, видео арызды әлеуметтік желіге жариялаңдар, ағылшыншаға аударыңдар. Бәрің аттанысқа кел деп тұрмын. Ол ешкімнің жекеменшік шаруасы емес. Атажұрт еріктілерінің де жекеменшік патенттеп алған шаруасы емес. Бәріміз істейік. Себебі Қытайдан келген 200 мың қазақтың, осы 200 мың қазақтың және ықтиярхатпен жүрген белгісіз, мүмкін 200 мың, мүмкін 300 мың қазақтың, ұзын ырғасы 500 миллион қазақтың Қытайда туысы жоғы жоқ. Солардың түрмеге кірмегені жоқ. 500 мың қазақ түрмеде отыр деп әлем ақпараты шулап жатыр. Мешіттерін қирап, қабірлерінің басындағы айға дейін қиратып, арабша жазудың бәрін өшіріп, бүкіл жазушының кітабын өртеп, тіпті қазақша оқулықтарға дейін жиып алып өртеп отыр. Бүкіл зиялыңды қамаққа алып жатыр. Бүкіл молдаң өлтіріліп болды, түрмеге түсіп болды. Қанша молдаң өлді міне. Енді не қылған үнсіздік? Енді не қылған тыныштық? Оянайық азаматтар, тұлғалық ауруды, жеке бақастықты, басараздықты қойайық. Бұл мәселемен бүкіл қазақ айналсын. Біз осы 1 жыл бұрын соны айттық. Бүкіл қазақ, әр жердегі әр қазақ осы мәселемен айналсын. Атын жазалатын білімі бар қазақ, атын жазалмайтын малшы мен диқанның арызын жазсын. Әлемге шындықты жеткізейік. Біздің 1 жыл бұрын айтқан сөзіміз осы, 1 жылдан кейін де айтатын сөзіміз осы. Бәріміз көтерейік осы мәселені. Біз Қытайды Құдай деп білмеуіміз керекпіз. Құдай ол күллі кайнаттың жалғыз иесі. Ал Қытай ол Алланың мейірімі түспеген кәпір қауым. Олар қазір Аллаға қарсы соғыс ашты. Аллаға қарсы соғыс ашу, оның нәтижесі тек жеңілу. Ол формула, ол шексіз ақиқат. Кім Құдаймен соғысам десе, ол міндетті түрде, еш күмәнсіз, еш кәдіксіз, ол тасталқан болады. Кешегі Алланың қарғысына қалған Лут қауымы қалай жер бетінен жойылып кетті? Тура сол сияқты. Құрлықтар жоқ болып кеткені адамзаттың аңыздарында бар. Құранда айтқан сол қауымдар жермен жексен болып кетті. Тура сол сияқты. Ол да ертең тасталқан болады. Адамзат тіпті бұндай оқиға болған ұмытып та кетеді. Бірақ ақ қағазға қара сиямен жазылып, тасқа басылып тұрып, осы мәселеде кім үнсіз қалды, кім еңбек етті, ертеңгі ұрпақ
зерттейді, саралайды. Біз әр қазақ менің жалғызым дейтін қазақпыз. Біз қазақтың денесіне, табанына кірген шөгір маңдайыма кірсін дейтін қазақпыз. Біз сондықтан аудан ауылды аралап, Қытайда күйеулері сотталып, мында тірі жетім, тірі жесір болып қалған әйелдер мен баладардың мұңын мұқтап жүрген қазақпыз. Мұңын мұңдап жүрміз. Біз соларды қыстай іздеп жүріп тауып, көмірін, ұнын, күрішін, сумайын әперіп, етін әперіп асырап жүрген қазақпыз. Біз әрбір зиялы оянсын деп жүрміз. Әрбір кәсіпкер мойнына бір немесе екі семьяны көтерсін деп отырмыз. Сондықтан ұлт мәселесінде саусақпен санарлық бесеудің шырылы дымда шешпейді. Тұтас ұлт болып ұйысайық. Айналайын, бір дүкен ашқан кәсіпкер жігіт, сен кел бізге. Біз сенің мойныңа бір тірі жесір әйелді, тірі жетімдерді dileyік. Сен соның оның сумайын алып беріп отыр. Ол сенің бір әбеттігіңе кеткен ақшаны бір ай жейді. Біз Шығыс Қазақстанды араладық, зарлаған, жылаған, жеуген, үйінде нан жоқ, үйі жылан жалағандай болып, күйеуі Қытайда 14 айдан бері түрмеде отырған әйелді көрдік. Тарбағатай ауданы Жетарал ауылында. Сол әйел аш отыр. Бірнеше баласы бар, аш отыр. Күйеуі 14 айдан бері қамауда, жұмыс жоқ. Соны айналайын, әрбір азамат көтерсін. Қаламы бар, қаламмен көтерсін. Жағдайы бар, жаңағындай мұқтаждарды іздесін. Имамдар, молдалар мынау қасиетті Рамазан айында осындай мұқтаж адамдарға үгітші, насихатшы болып, халықтың назарын аудартып, бір еңбек етіп қалыңдар. Кімнің шамасы келеді? Сол шамасы келгенше жұмыс істесін. Тек үнсіз қалмайықшы. Дәл осы ұлт басына күн туғанда үнсіз қалу ол сатқындық, үнсіз қалу ол иттік, ол хайуандық. Үнсіз қалмайықшы қазақтар, бәріміз. Жылайтын жерде жылап, еңірейтін жерде еңіреп, айғайлайтын жерде айғайлап, жазатын жерде жазып, ұйысатын жерде ұйымдасып, қайырымдылығымызды, мейірімділігімізді, ұлтжандылығымызды көрсетіп қалайық. Бүгін істемесек, ертең кеш болады. Сау болыңыздар. Менің аты жөнім Серікжан Біләшұлы. Телефоным, WhatsApp'ым 8747 063 9031. Халқараша айтқанда +7 747 063 9031. Тұлға болмай тұрып, тұлғалық аурумен ауру. Жұлдыз болмай тұрып